Сәлеметсіздер ме? Сіздер ме Заңғарағай? Бүгінгі видеомызда 60 сынып математика, БЖБ нөмірі 2, 1-90, 1-ші нұсқа болып табылады. Видеоға лайк басыңыздар, комментарий қалдырып, достарыңызға осы видеоны жіберіңіздер. Және де видеоны соңына дейін қараңыздар, өйткені мына тапсырмалардың барлығын түсіндіретін боламын. Рационал сандар, оң сандар, теріс сандар, қарама-қарсы сандар тақырыбы болып табылады. Соңына дейін қарасаңыздар, осы 90-да өткен тақырыптарды қысқа уақыттың ішінде түсініп, немесе қайталап аласыздар. Сондықтан бастайық. Бірінші тапсырма. Мына берілген сандардың қай жиындарда жататынын анықтап, осы сандарды сызбаның ішіне орналастырыңыздар дейді. Міне, мына жерде сіздерге сызба берілген, осы сызбаның ішіне жазу керексіздер. Бірақ та мен мына жерге жаза берейін. N деген жиынға тиесілілерді, сосын Z деген, сосын Q. Сосын осы жерге жазған сандарды қазір сіздер мына суреттің ішіне салып қоясыздар. N дегеніміз бұл жерде натурал сандар болып табылады. N дегеніміз натурал сандар. Натурал сандар дегеніміз санауға қолданатын сандар, бірден басталады. Яғни ол жерде минус таңбасы болмау керек, үтірі болмау керек, бөлшек болмау керек. Яғни бізде мына жерде 5 деген сан, натурал сан, 5 алма немесе 5 оқушы бар деп айта аламыз. Қалғандарының бәрінде 0 натурал санға кірмейді. Басқа натурал сан жоқ екен, яғни N дегеннің ішінде тек қана 5 деген сан жазамыз. Ал Z әрпімен белгіленеді. Z әрпімен белгіленеді бүтін сандар. Бүтін сандар дегеніміз натурал сандар. Сол натурал сандарға қарама-қарсы сандар және де 0 саны кіре береді. 0 саны осы бүтін сан болып табылады. Минус 27 бүтін сан болып табылады. Минус 9 бүтін сан болып табылады. Минус 213 бүтін сан болып табылады. Минус басқасы жоқ. Яғни бүтін сан болу үшін үтір болмау керек, бөлшек болмау керек. Түсініп алдыңыздар ғой, иә? Розовыймен жазып қойын, түсінікті болсын. Минус 27, сосын кейін 0, сосын кейін минус 9, сосын минус 213. Келесі көк түспен рационал сандар. Қалғандарын бәрі осы. Бөлшекпен, үтірмен, үтірмен, минуспен, үтірмен, бөлшекпен жазылатындардың бәрі осы рационал сандар болып табылады. Қалғандарының бәрі. Яғни минус 4-тен 1, минус 1.8, 5.1, және де 2.-148, минус 5.6-5 деген сандар. Міне, осы сандарды осы суреттердің мына сызбаларға жазып-жазып қою керек. Тура осы күйінше. Келесі тапсырмаға өтейік. Екінші тапсырма. С нүктесі минус, минус емес, сызықша ғой жай ғана. С нүктесі AB кесіндісінің ортасы. Егер С минус 3 нүктесінде болса, B 1 нүктесінде болса, онда A нүктесінің координатасын салыңыз дейді. Берілген нүктелерді салайық. Яғни С минус 3 дейді. Мынақта 0 берілген, ары қарай өзіміз жасаймыз. Яғни 0-ден кейін бізде 1, 2, 3, 4 деген секілді кете береді. Ал сол жақта минус сандар бізде. Минус 1, минус 2, минус 3, минус 4 деген секілді. Көрініп тұр деген ойдамын. Минус 3-ке барамызда бұл жерде бізде С нүктесі берілген. Ал 1-де бізде B нүктесі берілген. Енді С нүктесі осы AB кесіндісінің ортасы дейді. Яғни бізде мына жерде бір AB бар, A нүктесін салу керек. Сонда осы AB-ның дәл ортасы болу керек. Тек бұлай жалғастыру керек бізге. Минус 5, минус 6, минус 7, минус 8, минус 9 деген секілді. С сол AB-ның дәл ортасы болу керек. Сонда С-дан B-ға дейінгі қашықтық, С-дан A-ға дейінгі қашықтықпен бірдей болу дейді. Санайық. С мен B-ның арасы қанша бірлік екенін. 1, 2, 3, 4. Сонда бізде солға қарай тағы да 4 бөлік жүреміз. 1, 2, 3, 4. Демек, мына жерде бізде A нүктесі. Сонда есептің шарты бойынша осы біздің AB кесіндісінің дәл ортасында бізде С тұру тиіс. Бұлай сол жағында 4 бөлік, оң жағында. Біз сонда мына ара қашықтықты тауып алдық та, мына сол жағына қарай сол ара қашықтықты салып қойдық, сонда екеуінің арасы бірдей болды. А нүктесінің координатасы минус 7. Есебіміздің жауабына
жазамыз. Сұрап жатырған жаңағы А нүктесінің координатасы минус 7 дейсіздер. Үшінші тапсырма есептеңіз дейді. Есептеуге берілген үш тапсырма неяқта? Бірінші, екінші, және үшінші. Осыларды қазір біз жеке-жеке орындайық. Бірінші тапсырма. Бұл жерде 3.7-ге қосуымыз керек минус 2.5-ті. Бірінші жақшаны ашамыз. Жақшаны ашқан кезде плюс және минус бізде минусты береді. Яғни 3.7 минус 2.5. Енді бұндай ондық бөлшектерді азайту 5-ші сыныптың тақырыбы, түсіндіріп қажет жоқ деп ойлаймын. Немесе 37-ден 25-ті азайтамыз деп айтсақ болады. Ол шығады бізде 1.2 деп жаза саламыз. Келесі бізде екінші тапсырма. Бұл жерде не дейді? Минус 5.7 минус тағы да жақшаның ішінде минус 6.12. Жақша ашуды орындаймыз. Минус 5.7 жаңа бізде плюс пен минус минусты береді деп айттым ғой. Ал минус пен минус балалар бізде плюсті береді жақшаны ашқан кезде. Сондықтан плюс 6.12 дейміз. Енді мынандай жағдайда біз біреуінің таңбасы плюс, екіншісінікі минус болып тұратын болса, модуль үлкеннен модулі кішкентайды азайтамыз. Яғни 6.12-ден азайтамыз 5.7-ні. Болады 0.42. Ал таңбасы модулі үлкендікі болады. Яғни 6.5-ден үлкен осы, плюс болғанда осы плюс кейінше қалады. Ол жазбай қоямыз, плюс деудің қажеті жоқ. Мінекей. Түсінікті ғой, егер таңбалар әртүрлі болатын болса, біз модуль үлкеннен модуль кішіні азайтамыз дағыны модуль үлкеннің таңбасын қоямыз. Мына жерде де негізі жаңа солай жасадық қой. Таңбалар әртүрлі, біреуінікі минус, біреуінікі неяқта плюс. Ол жазылмайды. Үлкеннен модуль үлкеннен модуль кішіні азайттық та, сол модуль үлкеннің таңбасын қойдық. Түсінікті болды деп ойлаймын. Келесі соңғы үшіншісі мына жерде берілген. Минус 5.7 қосылған модульдің ішінде минус 13.3. Сіздер білесіздер, модуль таңбасынан әрқашында оң таңбалы сан шығады, яғни плюс болып шығады. Алдында тағы да плюс бар, сонымен ол плюс болады. 13.3. Мынаның ішінде жалпы модуль дегеніміз ол ара қашықтықты білдіретінін білесіздер, сондықтан модуль таңбасын жағын алып тастайсыздар да плюс деп аша саласыздар. Егер де мына жерде минус болған болса, ол ешқандай модульге қатысы жоқ. Біз мына жерге минус қоятын едік, плюс болғандықтан плюс қойдық. Ол түсінікті деп ойлаймын. Тағы да жаңағындай жағдай балалар. Яғни таңбалар әртүрлі, біреуінікі минус, біреуінікі плюс. Ол кезде не істейміз дедім? Ол кезде модуль үлкеннен модуль кішіні азайтасыздар. Яғни 13.3-тен азайтасыздар 5.7-ні. Болады 7.6. Модуль үлкеннікін қоясыздар. Яғни 13-тікін қоясыздар. Ол плюс болғанда осы плюс күйінше қалады. Міне балалар осындай тапсырма түсінікті болса, келесі тапсырмаға өтейік. Төртінші тапсырма. А, Б, С, Д нүктелері координаталық түзуде тізбектеле орналасқан. Осы А-ның координатасы минус 2, Б-ның координатасы 4 дейді. Нүктелерінің координаталары берілген. А, Б-ның модулі дегеніміз ол А, Б-ның ұзындығы деген сөз. А, Б-ның ұзындығы Б, С-ның ұзындығынан 3 есе үлкен. Ал Б, С-ның ұзындығы С, Д-ның ұзындығынан 2 есе үлкен болса, А, Д-ның ұзындығын табыңыздар дейді. Так, жарайды. Енді мына суретті, мына сызбаны пайдаланып та бұл есепті шығаруға болады. Сызбаны пайдаланып та. Яғни бұлай жасаймыз. А дегеніміз ол минус 2-де берілген болса, Б дегеніміз 4-те берілген екен. Сонда ортасында бізде минус 1, 0, 1, 2, 3 деген сан бар. Яғни минус 1, 0, 1, 2, 3, 4 деген секілді. Арғарай жалғастыра берсек болады. Енді берілгендерді қолданайық, яғни АБ-ның ұзындығы БЦ-ның ұзындығына 3 есе үлкен дейді. Жазайық. АБ-ның ұзындығы БЦ-ның ұзындығынан 3 есе үлкен. Мінекей. АБ бұл жерде көп болып тұр БЦ-дан 3 есе.
Енді АБ-ның ұзындығын табайық. АБ-ның ұзындығы осы арасын санаймыз. Қанша бірлігін көріп тұрсыздар? Адам баға дейінгі. 1 2 3 4 5 6 бірлік болып тұр. АБ-ның ұзындығы бізде 6 бірлік, яғни 6 тең 3 көбейтілген BC деп қойсақ болады. Сәйкесінше BC-ның ұзындығын таба аламыз, және 6-ны 3-ке бөле саламыз, яғни 2. BC-ның ұзындығы 2 ғана екен. 2 бірлік. 2 яғни 2 бөлік деген сөз мына жерде 4-тен кейін мына жерде 5, сосын кейін 6 деген сөз. B, C, 2 бірлік. Түсініп тұрсыздар ғой? Так, BC 2. Енді келесі BC дегеніміз ұзындығы C-дан 2 есе үлкен дейді. Яғни BC-ның ұзындығы 2 есе үлкен C-дан. BC бізде 2-ге тең болған екен. 2 тең 2 көбейтілген C-д дейміз. Сәйкесінше C-д дегеніміз 2-ге 2-ні бөлетін болсақ бізде болады 1. Яғни мынаның арасы C-д-ның арасы 1-ге тең, 6-дан кейін 1-ден онда 7-ні жазамыз. 7. Болды. AD-ның ұзындығын тап дейді ең соңында. AD ұзындығы. Сонда A координатасы бізде минус 2 болса, мінекей. D-ның координатасы 7 болса, осы екеуінің арасын қанша бірлік екенін санау керек. Егер 7-тен бастап минус 2-ге дейін санайтын болсаңыздар, 9 бірлік болады. Сәйкесінше AD ұзындығы бізде 9-ды беретін болады. 9. Міне балалар, осылай орындалатын тапсырма. Түсінікті айттым деген ойдамын. Онда біздің видеомыз осымен аяқталды. Лайк басайық, каналға жазылайық, видеоны әрқашан айналдырмай соңына дейін көріп тыңдап жүрейік. Видеоны WhatsApp чаттар арқылы таратайық. Келесі екінші нұсқа және тәжірибе видеоларында кездескенше сау болыңыздар.